Салам достар, сенімен бірге видео артында отырған Блоди. Бүгін мен видеода жаңадан шыққан құрылыс жұмысын қалай жасау керек туралы айтатын боламын. Қазақтардан бірінші шығайын деп тұрған видео деп ойлаймын. Так что қолдап кетіңдер. Достар, видео басталмай жатып айтып кететінім, мен Black Rush ойынның Blue серверінде ойнаймын. Black Rush ойынын жазып алда, мен ойнайтын серверге қосыл. Менің никім Алмас Карапов. Пока штоға промокод жоқ болғандықтан мені көрсеңдер Bloody деп жазыңдар. Сол арқылы өздеріне 15 мың ақша аласыңдар. Типа промокод секілді. GPS деп жазып, строительный компания дегенді басып, ремонт низкого салоннан басып, номер 2-ні таңдаймыз. Себебі номер 2 маған жақын болғандықтан, Корекинода болғандықтан соны таңдадым. Сендер басқа жақтан таңдай берулеріне болады. Өздеріне қай жақ тиімді, қай жақ жақсы, сол жаққа барып таңдауларына болады. Сонымен жеткен соң ILT кнопкасын басып, мына жерде осы адам тұрады, соған барасында ILT кнопкасын басып, осы жақта заявка тастаймыз, және де заявка қабылдағанын күтетін боламыз. Ұзақ күтпесем мені жұмысқа қабылдады. Енді біз жаңағы ботқа мына жердегі соған барып ILT кнопкасын басса, осындай киімге киінеміз. Және де мына тұрған үйге енді жасайын деп отқан постройка, соған кіреміз де қызыл меткаларға бара береміз. Қазір бізде осындай таситын не болып отыр екен, мешок таситын, цементпен мешок таситын задание болып жатыр екен. Біз осылай қызыл меткаға барып жұмыс жасайтын беретін боламыз. Міне барлық мешоктарды тасып біттім. Енді мына қызыл меткаға барсам жаңа басталам екен. Міне цемент біттім. Енді қалай істейтін білмей жатырмын. Сондықтан мен есіктен шығып ILT-ны басып, қайттан ILT-ны басып киініп алам ба деп ойлап тұрмын. Өйткені басқаша амал жоқ. Мен просто түсінбей жатырмын да, енді бірінші рет келіп тұрғандықтан өзім де білмей жатырмын қалай орындалады екен. Ол қызмет так новый жұмыс шықты, и қызыл метканы іздейміз. Или мен түсінбей жатырмын, короче. Қазір қызыл метканы іздей көрейік, может. Міне. Бұл не екен? Бұл мешок тасисың ба бұнда? Труба. Мен көрген бір видеоларда. Короче, труба аламыз да, су толтырамыз. Мен оны білем. Короче, мына жерде екі не тұр, ұзын, және де андай майысып тұрған. И біз соны алып орналастырамыз. Бұрылатын жерлерге майысып тұрғандарды қоямыз да, ал жай тұрған жерлерге ұзын трубаларды қоямыз. Жоқ болай емес, мына жерге ұзын труба, и ана жерге де ұзын труба ма? Осы жерге де ұзын труба, мына жерге де ұзын труба. Ұзын труба деп майысатын трубалар. И анау жай ортасында тұрған бұрылмайтын жерлерге біз ұзын труба қойсақ, ал бұрылатын жерлерге осындай майысқақ труба қоятын боламыз, бұрылып тұрған. Осылайынан қойып шығамыз, барлығын түзетіп, әр жеріне бір қате жібермеу керек. Әйтпесе мына жерде су ақпай қалады. Бізге міндет су ағызу керек. Міне өйстіп су ағады, және де қанша береді екен? 700 рубль. Нормально. Мен бірінші мешок тасудан 13 000 рубль жинап алдым. Бұл кладтан әлде қайда жақсы секілді. Қазір алда тағы да жұмыстар бар. Сол жұмыстардың барлығын істесем, кладтан жақсы ақша табам деп ойлаймын. Мына да 27 рет істесем, мен примерно 18 мың ба, 15 мың ба, сондай табам. Примерно сондай.
әрең дегенде трубаны да біттім. Енді мен бағанағыдай айлтыны басып шығам ба, или не істеймін? Айлтыны басып шығам. Мен просто енді ғана бастап сендерге сразу видео түсіріп отырмын, кішкене түсінгеннен кейін. Сондықтан білмей жатырмын көп жерін. Сондықтан коммент хейт етіп кетпеңдер. Короче, жаңағыдай істей көреміз. Короче, айлтыны басып қайтадан айлтыны басамыз. Все, жаңағыдай киініп алдым, енді қайтадан жұмысқа кірісемін. Бұл жақта енді қандай жұмыс келеді екен? Қызыл меткі тұр мына жерде. Қызыл меткі тұр, аламыз. Мыналардың артынан ерек, осылардың артынан жүрсек өлмейміз. Ой, мына жақта, жоқ, мына жақта жоқ екен, кеттік. Ар жақта бар шығар. Не кетті өзімен? Ұқпай жатырмын. Нажмите айлты дейді. Айлты кнопкасын басайын. Анау. Надо не істеймін? Не істеу керек надо, мен ұқпай жатырмын. Там ұқпай жатырмын. Светтермен сәйкестендіре саласың. Все, понял. Короче, достар, мынандай тағы да задание шықса, онда осылай мен секілді светтермен сәйкестендіріп, қызыл меткаға барып, айлтыны басып отырамыз. Солай, оңай екен. Достар, ары қарай өкінішке орай видеоның кейбір жерлері өшіп қалыпты. Сондықтан ары қарай не болғанын баяндап берейін. Мен сәйкестендіріп болған соң, сол жердегі мусорларды жинадым. Өте қызық болды. Оған да ақша берді. Жинастырып болған соң, ол үйдің ремонт аяқталды. Ескертіп кетейін, сендер менің секілді бір жұмысты істеп болған соң шығып айлты басып жүрмеңдер. Жай ғана үйдің ішінде күтсеңдер болды екен. Ал мен оны 2 жұмыс қылып жүр екенмін. Видео осылай болды. Сендерге ұнады деп ойлаймын. Сендермен бірге болған бұл мен Блоди. Амандықта жүздескенше сау болыңдар.